Елордаға көгілдір отын жеткізетін Сарыарқа магистральды газ құбырының құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Қызылорда, Жезқазған, Қарағанды, Теміртау, Нұр-Сұлтан бағыты бойынша жүргізілетін ұзындығы 1061 шақырымды құбырдың бастапқы 179 шақырымы Қызылорда арқылы өтеді. Жобаны жүзеге асыруға жергілікті компаниялар мен жергілікті еңбек ресурстары қамтылған. Қазір екі бригада күніне 4 шақырым газ құбырын жүргізуде. Сарыарқа газ құбыры іске қосылғанда 171 елді мекен көгілдір отынмен қамтылады. Оның 119-ы Нұр-Сұлтан қаласы мен Қарағанды облысының, 51-і Ақмола облысының ауыл аймағы. Осы апрельді аяғына дейін мердігерлер Қызылорда облысын өтеміз дейді. Одан кейін сентябрге дейін Астанаға дейін газопроводты жеткіземіз деп атыр. Оның ар жағында біз бақылаймыз, ана үйлерге дейін жеткізгенше дейін, ТЭЦ-тарға жеткізгенше дейін. Осы газ болу керек осы. Содан кейін ол бірінші этап дейміз, одан кейін біз деген ар жағында қараймыз.